Би Испайдын гүй шимрау деп аталат. Соң кетип. Мырза ертеде мына керуенмен десіп сол Ташауыз деген қалаға барды екен. Ташауыз деген бұл Түркменстан жерінде қала болды. Қазір бұл бес қала дейді кезінде. Түркіге тиесілі бес қаланың біреуі болған. Сол Ташауыз деген қалаға Ташауыз деп айтады мысалы өзбектер. Әртүрлі айтады ғой, қазақтар Ташауыз дейді мысалы. Сол қалаға керуенмен десіп барады екен. Сонда мырза базарға барып келе жатса бір түркіменнің жерде бүкей тартып отыр екен. Керемет. Содан әр жерде тыңдап тұрады, бұл қандай үй десе, мына көпір бар екен дейді, жаңағы Ташауыз деген қаланың ортасында. Сол көпірден енді су бар, өзен бар екен дейді. Содан жерде көпір жоқ, ана суда өте алмай жүр. Содан ортаға көпір салған екен. Сол көпір салған екен, ана жұрттың өтіп тұруына жеңіл дейді. Сол мына көпір салған адамның құрметіне осы соларға арнап тартып жатырмын деп жаңағы Ташауыз деген үйді. Осы аты жоқ қой, бір күйді арнап тартып жатырмын деп тартады екен дейді жаңағы жігіт. Содан жаңағы қасында бір қыз тұрып, ол да қызда домбырашы екен. Аға мынау күйіміз жақсы әуенді екен, бірақ бір жері бір бүгіні жетпей жатыр ғой деп домбыраны ала салып қыз та тарта жөнелді дана күйді құбылтып. Одан жаңағы мырза тыңдап тұрады, мырза да қазақтың атақты күйшісі. Содан ана қыз тартып біткенде айтты, мына екеуің де тартқандарың жақсы, бірақ тағы бір әуен жетпедім деді, керемет бір әуен алып қойдымай деп. Алып қазақ пен мына түркіменнің тартыса берген мүмкін біздің күйшілеріміз күй тарта берген бір домбырасын түсінбейді. Сонда жаңағы жерде мырза алып сол күйді тартқан екен дейді. Содан кейіннен бұл күй мырзаның күйі Ташауыз дейді, бірақ мырза өзінің жанынан үлкен
örnek kosup tartan bu, ben kaydalap tartpan, o zamanın keşkleri mıhtı boğumu sorup salıp tartar edin, oğan kazı ağındar siyahtı. Sondağın Mırzanın bir taşavuz deyin ki, bizim zamanımızda jetti, sol Mırzanın taşavuzuna izlepeyik. Sabildeydi gene kablomuzda. Basında turma şazdayım, Kalkata eske tüskündey. Sağınıp sonda usar bilen sallanayım. Şerkanı sar biday, soğundum kalkanda uzunday. Atarı tobalıstan gelgenimde. Aynal soktabı dasından, ketemin bağı sar.
var bir de sandım kalkan dağsunday. Yesiktin aldı karagay, kalkanın öldür janaray. Kalkata eske tüskündöy, jürügüm ot bobu jürügüm şok bobu janaday. Esiktin aldı talgayın, basında turma şazdayım. Kalkata eske tüskündey, sağınıp sonda usar bir deyenin salganim. Jiger rahmet. Jiger desatın alayıp dekesin, bırak Ramazan ağanın tügel özün jasapsın endi. Bitip çıkanın en öz istiyemde köşesin boy endi. Tamasha rahmet. Ana bir de Erke Bulan deyken azamat gelip otur. Sadıvan Kasım. Sol yerde canan küyüğüne biz tınlayalım. Sadıvan Kasım. Hazır tınlaydım güyleriniz. Tamam nasıl diyor? Ters kalkın. Тәуелсіздік жылдары, осы тәуелсіздік жылдары Мұрат қалды сияқты көптеген өнеріміз пайда болып, консерваторияның консерватория болуына, ол консерваторияның ішіндегі күй мектебінің күй мектебі болып қалыптасуына көп еңбек сіңірді. Бүгінгі сіңірген азамат алдарыңызда отыр, Мұрат қалды. Енді ол жөнінде көп айтылады әлі, болашақта өзі бір консерватория басқарып кетеді деп үміттенемін. Енді өзім өнерім алыптайын. Енді таяу арада Мұқағали Мақатаевтың туған күні болады. Соған байланысты бүгін уақыт алмай, Мұқағали Мақатаевқа арнаған күй Мұқағали деген бір күйімді орындап берейін. Тәке ұшақ отқанды.
Mine jay talap özü jan jakta jurnalistika men de özünün akындыгы men de 8 кырлы бир сырлы болуп көрүнүүдөн азамат. Лекин мине азыр бизде бир жагы сүрөт көрсөтүп жатса, бир жагы жаңы шабыттанып, күйүн чыгарып орундап отуруп көп-көп рахмет аке. Биздин осы клубубуздун белди мүшөсү, клубубуздун жумушун арай дамытып, элге насихаттоо жагынан такин орны, алар орны бир бөлүп, кошемет деп коюңуздарчы. Мына аганы айтып өткөн мына Островский атындагы Домбуктардын жакшы оркестри бар. Көптөгөн мына Кыргызстанга, көптөгөн Грузияга дейин барып өнөр көрсөтүп жүргөн бүгүн жакшы коллектив булар. Өтө билимди ана күнүн бурунку дирижер кайтыш болуп кетти. Кем? Бигендеке Бейсен. Бейсен кайтыш болуп кетти. Мен менен бирге окуган. Сол енді жаңағы телефон алды деп қойып отырған дұрыс, расында да жетіспейтін нәрселер болса, тағы кеңес алатын нәрселер болатын болса, мына жерде иә. Міне, азаматтар күні қолымызға түсе бермейді. Жаңа Ерекеңде айтып кетті ғой, бүгін сіздерді расында да біз талапты айтып отырмын. Мына Мұрат, расында қонағымыз бүгін ерекше бір қазақтың таланты ұлы. Енді менде қаражай бар емеспін деп қояйын. Мен қайда келдім? Мен кім? Мына бауырымды 120 килограммды таныстырды, осыға айтқан жоқ мен. 130 килограмм. Менде осы өнердің бір жағында жүрген азамат, бірақ берінде сол өнерде кішкене алыстап кеттік. Сол дегенмен мынау қарекістің бойында көпендік Құмарбек деген фамилиям Құмарбек деген ақын өткен. Мынау үлкен мәдиси тағдыры болған адам, сол кісінің біз немересіміз өнерді соңғыларсы. Сол бетінде мынау Жәнібек Кәрменов деген қазақтың ән өнерін дамытқан ағаның алдына келіп біраз дәріс алдық. Ол кезде біз мынандай тереңдетіп оқу, мынасын кітаппен оқу деген жоқ еді. Күймен үйретіп оқу деген жоқ болатын бізде. Мына Рамазанда қазір күйге өтесіңдер ғой. Біз күй өтпейтінбіз, жай отырып сол Жәкеңнің алдына бір ән үйреніп, сонда бір ән үйренгенбіз. Қызық болды мынау. Ол кезде Ақселеу ағам келеді мына жақтан, ол кезде әлі телевидениеге жазып жүрген кезі. Ақселеу келеді мына жақтан, Несіпбек айтып келеді, сонымен Жанболатов, Мейрамбек Жанболатов деген келді. Сағындым сарыарқаның авторы. Сол кісі келіп бір ән алып кетті. Әні кім өңдейді? Жәнібек өңдейді. Несіпбек айтады, ән домбыра, жан домбыра, сонда дүниеге келіп еді. Сол бүгін кеше қарап отырмын да, сол соны енді қарай қосымды айтып көрейін енді, ұят қой енді. Домбыра туралы ән айтқан кезде, сөз айтқан кезде домбыра туралы бір ән айтайын деп, олай болатын болса мен сол кешегі Жәкеңнің алдын көргем, әнін қойын, мынау Шымкентте мәдени ағарту институты деген институт болған. Иә, Шымкентте ол қазір жауса, мен сол көп просвет институтын бітіргем дегенде, мына әлет нағымбек салмағымдан айтты, мен қазақ білімім бар, қан екеуміз анасы той басқаратынымыз бар. Сағынғанда бар жанымды шешейін. Қосылып әндеп бенімме домбырай, қоңыр кеште қоңыр әнге басайын. Ән домбыра, жан домбыра, балқып сөбір жанымда. Жезтаңбайым бос торғайым, тамыл жатшай әнде. Домбырай. Бір өзіңде дала менден тау үніндей, бір өзіңде ғасырлардың дауылдай. Сен сөйлесең кебірленіп толған ем, қара жердің ел жердейді ау бауырды. Сыр домбыра, сыр домбыра, жаралғансың бағым ай.
Ахен бүлгешем бол болсон, сайрашы бір тағыдай, бей домбырай. Сен домбыра, жан серігім жасымнан. Сен қымбатсың жердегі бар асылдан. Бабалардың аманатын арқалап, жеттің маған соды алыста сырдан. Күй домбыра, би домбыра, бүлкілдісің көмейін. Көңіл сазым, қоңыр қазым, енді саған не дейін. Көңіл сазым, қоңыр қазым, енді саған не дейін. Жаңа айтып кетті ғой, Бауыржан ағам Сұмарбек деген ақын өткенде, сонда 2010-2013 жылдары мына мәдени мұра бағдарлама дегенмен қазақтың мың күйі және мың әні деген үлкен жинақ жарық көрді. Сонда осы соның құрамында болдым мен, құрастырушылардың құрамында. Сол кезде осы Бауыржан ағаммен сол кезде таныстым. Бұрын аса бір көп таныс емес болатынбыз. Сол кезде барып менің осындай Сұмарбек деген атам болған, атамның көптеген әндері бар деп сол жинаққа осы Бауыржан ағамыз беріп, соны орындатып, сол мың әнге енген болатын. Сол бүгін үлкен бір сахналарда шырқалып орындалып жүр осы Бауыржан ағамыздың жеткізуімен, сол Құмарбек ақынның әні. Ерлан Ысқали кеше концерт орындады, тамаша ән. Сондай ұлы ақынның, ұлы әншінің енді ұрпағы Бауыржан ағамызда міне жәнібеке күйге кезек берейік. Жаңа мен көп мына тартылып жүрген композитордан көп тартпай отырған себебім мына көп орындалмай жүрген күйлер, жаңа айтып кеттім ғой өзі, сол күйлерден сені тартсам деп отырмын. Ал енді мына жаңа Маңғыстау өңіріндегі күйшілік дәстүр дедік. Мына Маңғыстаудың күйлері көбінесе мына айтыс тартыс күйлер дейді, сонымен аңыз әңгімесімен бір циклды күйлер болып келеді. Сонан кейін мына домбырада қолды кішкене ойнатып тартады дейді, мына қазақтарда бар, сонан кейін мына Нұрғиса ағамыз да бар, сондай тәсілді көп қолданады. Сол Маңғыстауда көптеген күйшілер өткен, Абыл, Есір, Есбай, Құлшар деген сияқты. Сол мына Құлшар деген күйші, Адай деген ру ғой, білесіздер, Адайлар Маңғыстауда. Сол жаңа Құлшар деген домбырашы ерте заманда 19-шы ғасырда көшпенді қазақтар атпен кәдімгідей малды деп келе жатады ғой, сөйтсе бір ақ шаңқан кигіз үй тұр екен дейді. Маңғыстаудың ыстығын білесіздер, күннің қалай ыстық болады жаздың күні. Сонда бір жаңа шөлдеген болу керек, жаңа кигіз үйдің ішіне келіп кіреді дейді. Сөйтсе бір бойжеткен қыз кестетіп отыр дейді. Содан әлгі Құлшар ары отырады, бері отырады, ана қыз ешқандай сусын беретін түрі жоқ дейді. Содан сұрап алуға тура келді әр жерде. Қарындасым осылай, мен бір мал қарап жүрсем Адай едім деп, анау табын деген ел екен дейді, көрші едім ғой деп жаңа. Мен Адай деген осы елден боламын, сол бір мал қарап келе жатқан, жоқ қарап келе жатқан бір адам едім, күйші екенін айтпаған ғой, бұл Адайға атақты күйші Құлшар деген. Мен бір мал қарап жүрген адам екен деп жай айта саламын ғой. Содан жаңа қыз айтады дейді, ананы менсінбепті. Мен мал қарап жүрмін, түйе қарап жүрмін, жылқы қарап жүрген адамдарға қайта қайта шай беріп оратып уақытым жоқ. Өнерім болса көреміз, ойланып деп жайға. Сен Құлшар ойланып, бұл бүкіл елге аты шыққан күйші маған енді күй тарту неге тұрады? Ондай шай болатын болса қарындасым мен үшін арзан шай екен деп деді. Ана төрде тұрған домбыраңды бер деп домбыраны алып, Құлшар қызғамаған деген күй тартыпты. Сонда күйдің шығу тарихында былай айтылады, жаңағы мен елде жүргенде домбыра тартқанда бүкіл қыз келіншек маңайынан қамала болатын еді. Сонда сұрағанда жалындырып әрең тартатын едім. Сонда мынау қызғамаған деген күйім еді, сен жалғыз болсаң да тартай деп ана қызға. Сусын ішу керек ол жақта, шөлде отыр, қыздың көңілін алдау керек біреу болса да. Сонда жаңа жерде қызғамаған деген күй тартады ғой. Бұл өзі ұзақ циклды күй, 5-6 күй, оған уақыт жоқ. Қазір мен қысқартып тартайын деп отырмын ғой екі күйін ішін. Сонда жаңағы қызғамаған деген күйді тартады ғой. Сонда күй тартылып жатқанда есік ашылып, үйге үлкен бір қария адам, әже, бір апа кіріп отырып, күйді тыңдап отырып, күй біткен кезде айтады дейді. Ой шырағым, сен мынау жақын ауылдың баласын ұқсамайсың біздің, ол да мынандай домбырашы ғой, дегенмен де жақсы тартады екенсің домбыраны депті. Бірақ мына астың шекті қуалай береді екенсің депті. Мына үстің шекте көп сыры болады депті күйдің. Үстің шекті пайдаланбайды екенсің жаңағы. Мен де домбырашы болған, беріші домбыраны деп. Алып жаңағы өзім жас күнде кербез жүрісім арнап, кербез керіп деп күй тартып жүрдім деп. Сонда жаңағы
Afanın tatkan köyünü de kereviz gerdir, son tatbiyin. Hayır. Sayın varım o ya. O da nattı bitti. Sen ziyatı bir jigit o sağlığa kele berdi. Aslında bir atı bari atın jürüsü zaman soltakta jürüp. Sonra hadi atın jürüsü masakta bir küy çıkar benim o sağlığa kelmeye getip aldı. Sol kedi tırlar hep sonra tartsan ekledi. Atın çoğutak deken kek. Sonra cana kemper bir vaxta donbralar bey şirağım. Gön adam kıntı kanca etkan. Sende rekiyonun bir bak mümine jastar. Mağın küleyin de olsunlar. Men sen tersiyat jastarga сыксындап келе бердин, сыксак деп кетип ататын. Бар энди аңызы бар, кийме келтирип отуратын. Сыксак деген кий бар энди, бул сөздүн ятчылыгы жок, ана экөөнө кадыр мазак кылып колун кетип отуратып атат кем бар, келтир. Үлкөн адамдар, содан жагы болгону кийин келип айтыпты, кучагына, мен шырагым домбырам тагы бир үй тарт деп, эгер кийим дурус болмас мына астына мен жүргөн атын алып баламыз айыпка деп, домбыран билдирдим деп тарта албай. Содан құлшар сасып қап, ойбай атының айылын қатты тартып өйін, тыпыршып кетті, қазы келейін деп далаға шыққан күй орала қоймаған дұрыс тартатын. Қазы кіріп қайтадан ұятқа қалып қалып жүрмін, шай ішпей ақ қойған осы жерде. Сол еті атқа мініп кетіп қалып еді. Соны ауылына барып нетсе аяғына келген кебісін қалып қойған. Кебісі шықпай ғой, кебісі тастаған ғой. Сасқалақ таппаған ғой деген. Соны ауылына барып кебісі қалған деген күй шығады. Кебісі қалған деген сонда аяғында кебісін ұмытып кеткен ғой. Сондай бір аңыз тарихымен шыққан күйлер көп Маңғыстау өңірінде. Енді күй деген қазақта көп көп, тарта берсе таңғы таңғы алып тартуға болады. Ана уақыт деген қысқа, сондықтан енді мына қорытындылап Нұрғиса ағамыздың бір күйінен тартайын, ақ қуыр тақ дейін.
Yardım getti bir küyüşlük önerge tüsür üçün de bir adam basir etip tuğa buladı. Nuray Tüsağam sol televizyondan bayağı da balaydımızı körüp jüdük. Sonra osu Çaykovskaya gelip oğup, sonra konservatoriyaya düşkün birinci kurs. Da oğup jüren kesin bulam. Bir bana bir dekan şakırda da alıp bardım den şakırda. Osulay Nuağamızdın 70 yılı ötkende atır. Sol konservatoriyadan bir 4 student kömekte sağlık, orkestrge, oturas altına. Soğan birinci kurstan sen kasına 3 bala yetti, sabahtan bosattık. Soğan partiz, orkestrge. Sonun kasında bir bugün kurstas balar var, solardan 3-4'ün alasak paraya verdim. Sonra ana dekanın da Meriört Kalem Bayva deyip bilet, ana talaplar. Soca bir ört apamız aydı, bu anı hangiz adam, ertem hangiz aydıp jüresin 4 tarihte. Bir kez eskenden özünden kaysam ben o tarihi dünya koydum. Sol aytkanı kas, elin bugün osu aydıp jürem, sol nuranayın sol kez esken. Sonra cayağına 4 balan yerip bardık, sonra orkestrinin vaktinde indi bilestir, köye asbap koydu, şu boğul batıran yerine. Repetisyen vaktı konserde mesela dayındık bu. Sonra kosumca 4-5 derece çoğur. Karşı, Ahmet Yap, Çalgas, Bekbek, İndik, Harasay, Sayıcan, ben derece olalım, bu kıl, sözü de çoğur, Nuray Sanmaz. Sonra bu vakti her şeyde bərimiz tartıp yatırmız, uda, şu boğu atır, aranı güyası yaptı, öyle herkim her türlü tartıp, ne boğu atır, ne desi var. Kakafonya. Orkestrin anda, kakafonya de baytamız, öz tümüzde. Ya. Şu boğu atır, bırak da tınıştalıp kaldı, sözüleyin. Biz gana tartıp yatırmız, niye tınıştalıp, can canımıza, sök Nurgül Sağamız, nana jelde kelip kaptı, baytamayız o, balamız jasın. Sütçe Nurgül Sağ kere, bana töbesi görmeyene orkestr tınıştalgan mı? Biz gana tartıp yatırmız. Ben de dağısı öte tümün neyde söyleyeyim, tamamı bayram gürül yapı sonunda. Sonra Dijon Kaseyip'ten rektör bulduğumuzda söyledi, konservatörün rektörü. Soğan Sıfan'da bana ki 4 bağış verim var, dönmek. Sonra bayramız orkestr oturumdaydı, türü göttük onu, bayram oturdu. Sonra turdu da, ben ana Dijon'a ait verdim Kaseyip'e, 4 bağış verdim konservatörü. Geldim de mi, turumdaş dedi. Sonra dedi, ondan gizlerinde sasalık bulasın mı? Bir student biz, birinci müştüm, yana tüskün. Kasımdağı balığa karaydı, oğul tırmaydı, oğul mağan karaydı. Biraz vakti ötüp bitti, tırmaya kaldık. Stat! Dem ayak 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 ayak, canlılık bitti. Tördüğümüz atıldı, tırmaydı. Sonra turduğun gibi turu görüp oturumlar dedi, oturumuz. Bir vaktan dedi, Nurağan geldi, biraz evde repetisyon yasaydı, oğlum bari bir hikaye yani, bırak repetisyonuna katıldım. Sonunda körgüyüm bu, canım, ayıp ol. Sonra bir vakti canım, bastada kestim. Махамбетті де ештеп, бір шығып бай жатып, оның бәрін. Сонда енді айтайын дегенім, сон Нұрғиса ағамыз сахна дирижерлар пультқа шыққанда, басқа талай дирижерлардың артында ойнап жүрміз ғой, оркестрде, студенттік оркестр. Нұраған шыққанда бір қимылы мүлт кетпейді, бір мынандай жасаған қимылы, бәрі музыканы ананы қолды қалай сермейді, солай орындайсың. Мүмкін емес ағам шығып кетуі. Алақанда жұмсар жұдырымды ашық алақанда ұстайды дейді ғой, жетпіс адамды тырп еткізіңіз. Қалай жасайды солай елейді өзі істегендер ғой, кез келген дереже жұмыс істеймін. Сонда көрдім енді құдіретін, тәнті болдым да. Сол Нұраған отырды, Қарасай Сайжанов деген ағамыз кішкене құлақ-құлақ кісі болатын. Нұраған тұрды, мені көрсе, мен солақ айтып отырмын. Нұраған солақ ай. Сол маған бір екі рет бүйтіп қалды, мен қипақтап отырмын, бәле болмасын қазір шақырып деп отырмын. Қазір шақырсам ұрсып қойды, ана деген ағып қатты болады. Содан отыр едім, бір уақытта шықты да бір шығарманы дирижер етіп келді. Tortta, orkestri tortta, ey sen solakayı ver git. Kurban değil mi eşeğim diye böyle dedim, alo son kutu tutamam, alo tüm de tutamam. Kastanlara git bakalım bilmeyi. Domran da geldi, domran bire koydum. Sonra aldı da domran tarttı o. Solakayı domran kelti, tamam mı? Buram çatmayayım. Tartıp bitti de son. Bana küt atsasın da dedim bana. Hayda, demeydim, küt atsan mıydı? Son bir vakta, benim tövbe ilişkisim oldu, cüdürgüm lan. Kandidat master sport eken. Ha, onun için var ya. Son bir vakta, kayda okuyorsun konservatuvar, neşinci kursu, birinci kursu. Benim Erkaysan bilesin mi? Bilemem, otur da tarttı da orada. Vardım da tart, Erkaysan. Şimdi o gözü student kezde, çıldan tartamız o. Hazır, jastar siyahtına, kol şıkkı olan kez, kündüğü dayındık, deyiz siyahtı. Ben de terpti, küydüm, vergen boğum, bir kalktı, bastı. Bırağa, otur, tıngat, küy bitti. Bunu demeydi, ne Nurkis ağamızı demeydi, ne orkestr, tıttınız, ne jaksız, ne jaman deyken. Bir vaxta oturdu da, jastık jigeri var, keyin sabana tüsesin, bırak o söz aydı. Jastık jigeri var, keyin sabana tüsesin dedi. Jıldan tarttın degen әңгімен айтып отыр ғой. Қазіргі басқа бір мұғалім болса, жылдам тартып отырсын деп. Енді сонда айтқан ғой, жастық жігер бар, кейін сабанға түсесің деп. Бірақ ауыз сөз айтты да, тоқтап түсіп кетті. Сонда Нұраған бір рет кездескенім, сол кейін
айтып жүрөм го, бир жакшы менен кездешкенин бир күндө гана. Жаман мүмкүн өтүп кеткен эсиме бир дейди го. Жок, Абекин дурус айтып отур. Жас кезимизде баарыбыз кубатыбызда мен кайсы саламат бакырын тартатын болдум. Сиз ол нураган басынан өткөн эле болсуз. Мен биз агамса жас кезде сылдан тартып кийин сабасына түшкөн болдук сол. Бирок ал сөз мен. Ал акыл берек. Жага бөөс кылайык. Тарбага тайсы кой менин баарым. Тарбага тайдан кунтар тай деп отур. Қандай керемет. Мынау бүкіл түркі әлемінің бәрінде күй бар. Түркі әлеміне қатысты кім мынау Индия сияқты, Пакистан сияқты елдерде де күй бар. Бірақ мына қазақтың екшек домбырасына жететін аспап жоқ екен. Екшектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра, қазақ нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Қай үйге барсаң доған кезігесің, домбыра шертер қазақ шежіресің, төрінде тұрсылуды домбырасы, үйінде қарты бардай сезінесің дейді. Мынау енді Алтайдың биігінде өскен қыран сияқты биікке самғай бер, қалықтай бер,
biz endi tau jaqtın balaları osunday bolat. Ana Muhaqarida aytadı qoy, tüsümdi olğı. Tau görömün. Bul ne degen qıyındau taqdir edindi. Endi olardı deymes endi mine eñbeklerim jemisti bolsun. Osı bizdin klubqa kelip jürüngdör jeji. Nabekeñe rahmet. Осындай кешті ұйымдастырып атқан. Енді күйлегенді көп түсінбейміз ғой. Түсінбейміз емес, түсінеміз. Соны бізді асыратып тастаған ғой содан. Домбыра деген страмоды деп домбыраны тартпай, гитара тартқанды жақсы көріп, шашты бүйтіп қойып жүрдік қой, жасыратын жоқ. Сол домбыраны міне қайтадан тірілтіп, қайтадан қазағына қосып жатқанына өздеріңе көп-көп рахмет. Айтам енді. Шәкірттері бар мында рахмет. Bağırsan ayıp bakışı, benim de kıyım, tırım ışıp durum, rahat ben koyayım. Rahmet, rahmet. Allah'a izler. Allah bugün biz gönderin tamaşılık oturan azamatların bana hatta yerim edeyim. Numrah Kazı, Yerke Ulan, Cigir. İki ağızdan çıkartalım. Yukas gelin o mu? Yerlik titin azamat olsunla Başlıkıya batırken. Cumhursuna cemislik, sizlerin önlerine göğüslik. Murat, bugün Murat, özünüzün şakitlerinizde alıp gelip, bugün Murat, kıy turalı atardımda, hengime bolu batır talgamda. Rahmet, sizler öyle görürsünlerin körüne verinizler. Yedi Murat, rakılık müşürlerine, sizlerge de janağı tavsiyemiz. Olsa, jahsi ege dəstörde jalgastıruğa men her vaxta dayımın. Sonuçtan ja birlik jumıs deyik, ja aytadı ğoy, birlik bar jerde tirlik bar dep. Mına kitapkananın özü keri şaŋıraq, ot bilemiz dep keletin. Sonuçtan da ja Mädeniyet jäne Sport Ministerliği meğan tağayındağanda osı kitapkana özü otırıp men özleri qasıp jür, kişkene jaŋağı jandandıru kerek degen maqsatta jiberip otır. Sonuçtan endi şaŋmaşlıq жігіттермен жақсы қарым-қатынастамыз ба, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан осы игі дәстүрді біз жалғастырайық. Міне алда қазақтың ұлы ақыны Мұқағали Мақатаевтың туған күні келе жатыр. Міне жаңағы тәкең алдында жаңағы күй шығарыпты. Кеше ғана мен Әбірбектің бүгінгі неде жақсы несі жүр, мақаласы жүр. Иә, Алматы ақшамында. Бүгін Рабиға атамыздың мына тіл туралы өте жақсы неге, мына үш тілділікке қарсы өзінің ойын берген жа. Сонда біз ұлттық рухымызды көтеруіміз керек қой. Жаңа дұрыс айтып отырсыз шынында. Бұл жерде жаңа кезінде Островский атындағы орыс мектебі болды да, кішкене орыстану саясатын кішкене егемен елміз. Рухты көтерейік, әдебиетті көтерейік, мәдениетті көтерейік, бірге жұмыс істеуге біз дайынбыз. Рахмет сізге.